Петропавлда салынғанына жарты ғасырдан асқан үйдің қабырғасы қақырай бастады. Баспанадағы жарықтарды тұрғындар 8-ші шілдеде байқаған. Арнайы комиссия екі қабатты тұрғын жайды апаттық деп танымаған. Стөлин көшесі бойындағы 20-ші үйде болып, тұрғындармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Мағжан Ахмадина тарқатады. Стөлин көшесі бойындағы 20-ші үйде мына жарықтың пайда болғанына көп бола қойған жоқ. Екі қабатты баспана тұрғындары қабырғадағы шағын ғана жарықты 8-ші шілде күні байқаған. Бүгіндері ол 2 сантиметр ұялғайыпты. Трещина насквозь светится. Жарық күн сайын үлкейіп барады. Қазір мына жерден қарасаң дала көрінетін болды. Үйде кішкентай балалар бар. Мына қабырға құласа біреуі мертігіп қалады ма деп қорқасың. Бүгіндері баспанада 20-ға жуық адам тұрады. Оның қабырғасы жарылғалы бері тұрғындардың да мазасы кетіп, көмек сұрап, біраз мекеменің табалдырған тоздырған екен. МЧС составили акция кематам. Жарықты байқа бірден төтенше жағдайлар департаментіне хабарластық. Олар бізге әкімдіктің кісілерін шақырт деді. Келесі күні сол әкімдіктен мамандар келіп, акт жасады. Мына қағаз белгі жапсырып қойдық. Солар жыртылғанда хабарласындар деген. Енді міне не істерімізді білмей тосып отырмыз. Жасалған арнайы тексер жұмыстары үйді апаттық деп танымады. Сондықтан тұрғындар өз қаражаттарына жарықты жөнде специалистам был составлен акт. Біз ол үйге барып акт толтырдық, арнайы белгілер орнаттық. Тәуелсіз комиссия үйді апаттық жағдайда деп танымады. Сондықтан енді тұрғындар өз қаражаттарына қабырғаны дұрсаулар керек. Еш кедергі жоқ. Жалпы 6 пәтерлі үйдің негізі осыдан 53 жыл бұрын қаланыпты. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.